Сәлеметсіздер мен құрметті әріптестер, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен Сапарбаева Замира Абдикадировна. Сіздермен өзімнің тәжірибемнен белсенді оқыту әдістерімен таныстыруды, бөлісуді жалғастырудамын. Бүгін сіздерге ұсынатын әдіс жанр деп аталады. Әдіс көздеген мақсатқа жетудің тәсілі тәртіпке келтірілген қызмет жүйесі екендігін ұмытпаймыз, яғни белгілі бір әдісті таңдау барысында ол оқушыларға сабақ мақсатына жетуге көмектесетіндігіне кепілдік беруіміз керек және сенімді болуымыз керекпіз. Белсенді оқыту әдістер бұл оқушыларды белсенді танымдық қызметке белсенді оқуға итермелейтін құралдардың жаңашыл әдіс тәсілдерінің жиынтығы, яғни таңдап отырған әдісіміз оқушыларға танымдық қызметін дамытуға көмектесетіндігіне де сенімді болуымыз керек. Ал жанр әдісіне тоқталатын болсақ, бұл әдіс қалай іске асады? Оқушыларға сабақ тақырыбына сай келетін материалды таратып беріңіз. Оларға сол берілген материалды басқа жанрда, яғни комедияға айналдырып, немесе керісінше драмаға айналдырып, қайта жазып шығуларын, яғни жазылымды ақтысын жерде дамтастырып, немесе сахналық көрініспен көрсетіп шығуларын сұраңыз. Егер жеке-жеке оқушыларға бұл тапсырманы отырып орындарында орындататын болсаңыздар, онда оны жазған дұрыс, яғни оқушылардың жазылымдағысын тексеруге мүмкіндіктеріңіз болады. Сондай-ақ бұл әдіс оқушылардың сын тұрғысынан ойлаудағысын керемет дамытады, өйткені оқушылар сіз беріп тұрған мысалға Ромео Джульетта драмасын, трагедиясын олар комедияға айналдырып, мүлдем басқаша форматта ойластырып жазып шығуы мүмкін. Нағыз сын тұрғысынан ойлау, креативті ойлау десек те болады. Ал егер де сіз оқушылардың айтылымдағы дағдысының дамыған қаласаңыз, және оқушылар сыныптың ішінде кеңістетті оқушылардың өте көп болатын болса, сол оқушылардың қажеттілігін қанағаттандыру үшін оны сахналап беруге де ұсынуға болады. Яғни оқушылар сіз берген мысалға Ромео Джульетта трагедиясын комедияға айналдырып сахналап береді. Бұл жерде айтылым дағдысы, тыңдалым дағдысын дамытуға болады. Бұл әдіс бірнеше тақырыптарды қайталау кезінде де қорытындылау үшін де тиімді болмақ. Бұл әдісті де мен өзімнің сабақ тиімділігін арттыратын 370 әдіс плюс саралаудың 100 тәсілі еңбегімнен алдым. Қызығушылық болса хабарласыңыздар. Сәттілік жұмыстарыңызда. Сіздермен бірге болған мен, Сапарбаева Замира, өздеріңіздің білімдеріңізді, біліктіліктеріңізді тереңдетуге, дамытуға деген қосып жатқан үлестеріңіз үшін және менімен бірге болған уақыттарыңыз үшін үлкен рахмет.